саламатсыздар ма оқушылар, 7-ші сынып алгебра кітабының 79-ші есебін шығарамыз. Есептің берілуі бізге, егер қабырғасының ұзындығын 3 есе ұзартса, квадраттың ауданы қалай өзгереді дейді. Бізде квадратты сұрап тұрыя, алдымен мен мына жерге бір кішкентай квадрат сыздым. Квадраттың қабырғалары бірдей болады, АА деп белгіледім. Енді квадраттың біз ауданын қалай табамыз? Екі қабырғасын көбейтеміз. А мен А-ны көбейтетін болсақ, А квадрат болады. Бұл біздің кішкене квадрат. Мен оны S1 деп белгілейін. Енді бізге не деген? Ұзындығын 3 есе ұзартқан. А болып тұрған еді, мына қабырғасы 3 есе ұзартқанда 3А болды. Мына қабырғасы А болып тұрған еді, 3 есе ұзартқан кезде 3А болды. Енді осы жаңа пайда болған квадратты қайтеміз, біз ауданын тауып көрейік, қанша өзгеретінін. Ол квадратты мен S2 деп жазайын. Тең 2 қабырғасын көбейтеміз. 3А көбейту 3А тең болады 9А квадрат. Енді қараймыз ауданның қалай өзгергенін. Бізден сұрап тұрыя, квадраттың ауданы қалай өзгереді деп. Алғашқыда біздің квадратымыз А квадрат еді. Соңында өзгергенде не болды? 9А квадрат болды. Яғни алдында 9 деген сан пайда болды. Бұл дегеніміз не деген сөз? Біздің квадратымыз 9 есеге үлкейді деген сөз. Вот міне осылай шығарамыз. Есеп өте жеңіл. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де сіздерге нешінші есептің нөмірі керек, сол есепті жазсаңыздар комментарияға. Мен есепті видео түрінде шығарып, YouTube-ке салатын боламын.